1922 жылы Ташкенден келіп Бесарқын суындыру өлшеген институт бар екен. Сол Крайбатқозда институт болды. Сұлытөбенің азаматы болды, проектный институттың директоры. Соған проект жасап бер, мына Бесарықтың платинасын салайық дегенімде, мен тау мен тастың арасына проект жасап көрген жоқ едім. Ташкентте осындай институт бар, мен соны сізге әкеліп берейін деп, соны әкеліп беріп, мына Бесарықтағы платинаның проектісін жасатып бердім. Дегенде 20 миллион кубометр су жиналады деді. Кейін қазып келген кезде жердің астынан 18 метр жерден кейін барып шығады, оған дейін гравий. Арасында мынандай үлкен-үлкен әлі цементпен құйып тастағандай тастар шыға бастады. Сонан кейін айтты, мынандай тастардың бәрін бұзсақ, ол кезде миллион теңгеге дейін ғана жергілікті жер шешеді, миллионнан асса ол Мәскеуге барады. Мәскеуге барса ол мәселе шешілмей қалады. Ойбай, осы да болады. Осыған жасап беріңіз деп, соның проектісін жасатып, мынау платинаны салғанбыз. Ода үлкен жұмыстың басы болды. Айтайын деп тұрғаным, сол платинаның салынуына да, мына Түгіскен массивінің игерілуіне де, сол кездегі обкомның хатшысы Ихсановтың үлкен көмегіменен жауапкершілікті мойнына алуында болды. Болмаса бір ауданның өз күшімен оның бәрін істеудің мүмкіндігі жоқ. Соған байланысты мен Мұстақым Билялышының әр уақыт разы болсын, халық әр уақытта сізді еске алады деп, ол кісінің әр уағына тағзым еткім келіп тұр. Ал енді Атабаев жөнінде де осындай жылы пікір айту керек. Егер Атабаев ел жұртын ертіп келіп, жаңа Шех станциясының басына жүгіріп осында жиналмағанда, бұл каналды қазылмауы мүмкін еді. Сол ел келді. Ел келгеннен кейін 65-ші жылы малабойда болып, Шех станциясы 9 метрге дейін көтереді. Дария арғы бетіне кетіп қалып, біз далада қалдық. Сонда барып айттық. Мұстақым Билялыш, сырдың бойына мына елді көшіріп келіп, сырдың бойында отырып су жоқ деп, мына елді қайтадан Маңғыстауға көшіреміз бе? Мынаған бір канал қазайық та деп, осы әңгіменің басы қасында соның жауапкершілігін мойнына алып, Сәрсенбаев көнгісі келмеді, министр болдың қажетті ақшаны сол береді ғой. Сонда ғафыр үлгере алмай жатса, мен өзім көмек беремін. Слушай, Султан, сен менің жауапкершілігіме берші деді ақшаны. Өйткені екеуі бірге оқыған, институтты бірге бітірген достар ғой. Сөйтіп барып, бұл каналдың қазылуының да себепкері болған Атабаевтың елімен осында көшіп келу болса, сол кезде обкомның хатшысы Ихсановтың осыған жасаған еңбегі болды. Міне сонан бері Түгіскен нан болды. Нан болған жерде өмір бар, міне Жаңақорғанда өмір болды. Қанша ағайын туғандар көшіп келді, әлі де көшіп келе бермек. Сол кезде келіп жатқан ағайындарға айттым, ағайын ертерек кел, ертең келемей қаласың деп. Оланда мен бір көріп келдігім ештеңем жоқ, бірақ аузыма құдай салған болу керек. Қазір Ташкеннен көшіп келудің өзінің проблемасының қандай екенін білетін шығарсыздар. Соған байланысты міне Түгіскенді көгерді, оны жан жақты елдің пайдасына игерілуіне жұмсап жатырмыз. Оның бәріне мың да бір рахмет. Ал енді ел ағасыз болмайды, тон жағасыз болмайды деген, қазіргі болса елдің ағасы да, тонның жағасы да, осы сіздермен бірге қызмет жасап жатқан азамат мынау Мұсабаев. Өткен уақыт өтті, өткен өмірдің бәрін алды, істердің бәрі болды, соның жалғасын тауып, соны жоғалтпай, қайтадан саны ілгері қарап жылжытып, өрге сүйреттейді ғой, келе жатқан мына ауданның басшысына байланысты. Ел басшысына қарап өседі, ел басшысына қарап қызмет жасайды, ел басшысына қарап та тәрбиеленеді. Сондан басшы ең алдыменен ел халық айтқанын істесін дейтін болатын болса, ол адал болу керек, әділ болу керек, ол қамқоршы болу керек. Ал енді менімен қызмет істеген жолдастардың біразы осында тұр. Ең біріншісі мынау жолымыздың бастығы Жүзбай Пырза. Өзі тәртіпті тәуір көріп қойған адам. Райкомның бірінші қатысы, олай бұл жүргенде жолды машинасының секірмегенін тәуір көріп қойған адам.
talay ekevimiz şek sıkıp aldık. Özü bir jağından kuda. Onsın jaksı görüm. Bırak bunun özünü ırsıqan menin kelin kırsınmayım. Kelin ne aitse sonu istep berim. Bütkönüm benim dostum Kalkabay degen boğun. Abeni bilesidir o. Ay kapeke. Biz kazır kelindirmen jaksı bolumuz gerek. Bizim jengelerimizin kolundan şay getik kaldı. Şay işimiz dese kelindirmen jaksı bolayık deyip. Şay veretim bulamıyoruz ki. Yani özüm körüşümün. Kelimin tavır buldum. Sondan yüce şay işip durdum. Sonduktan aytayın deyip durganım. Tirlik bolsun deseğinizdir. Birlik bolsun deseğinizdir. Ağız birşilik bolsun. Biriniz'den aytkanınızdı biriniz tınlap durunuz. Biriniz'de biriniz silanız. Biriniz'de biriniz kürmetteniz. Barlık bergen istege ülken jau kürşkün karanız. Sonduktan başının aytkanına könüp, sonuna yerip, sonumen birge bolsanızdar, elimizde jaman bolmaydı, özümüzde jaman bolmaymız, otbasımızda aman bolar. Sonduktan ajmaydın mırza. Sağan jop kelip turgan jawapkerşilik az emes. Өйткені біз осы топырақтан өнген адамбыз. Осы топыраққа маңлайымыздың терін төккен адамбыз. Мынау Шиеліде мен 36 жыл тұрдым, бірақ аудан бірге болып тұрғанда бірінші рет курорттың жаңғырың арасын асфальт жол салып едім, шиеліктер сыбыр ете қалды. Апеке, осы кейінгізде жаңғырған жағына көбірақ баратын болдыңыз ғой деп сөйлейді. Сонда айтайын деп тұрған ау, онда халқыздардың арасында ешқандай асфальтта бәледе түкте жоқ қой. Айтам ғой, бүкіл совет үкіметінен жауырғаның курортына ел келеді, емделеді, жауырдан пойыздан түсіп санаторға жете алмай тұрса қалай болады? Сондан сендер мені дұрыс түсініңіздер. Шек станция келіп еді, осы мына жерден полидетелдің үстінен дәреге қойып жіберіп, онда оның майын да басқасын да ештеңесін де бермейді, ақысын да төлеу керек. Гигант дейтін колхоз болды, Халлен деген бастығы болды бай. Соғана келіп, мына жерден полидетелдің үстінен күріш өктіріп, Шехстансын сұраға келіп, бір жылдан кейін Халлен дейді еліңе қайтып қайтарып беріп, Шехстансын осы жерде қалдырды. Сонда қайтып жүргендер ғой, дос жаран бірге өскен азаматтар бар, Мәмбетов, Ырысман деген бірге өскен ағайындарымыз бар. Солай айтады ғой, жабырмай қабеке, біз сізді шиеліктен жағарғанға бүйрегіңіз бұратын болды ау кейінгі кезде дейді. Ай шырағым менің қиындық қанын тамған жер ғой, ал шиелінің жағдайы мынау, жаңғырғанның жағдайы анау, сондықтан сендер оған қиқаңдамаңдар деп қойғанбыз. Міне сондай етіп басталған тірлік қазір бүкіл міне халықтың саны жөнінде нешінші орындасың? Біз енді почти үшінші орында 72 мың халық қой, енді арал қазалға тегестік қой бәрі. Оны ақыл дейсіз сен. Аудан боларда 28 мыңды қолдан жасадық, мен айтайын деп тұрғаны. Аудан жасайық десе халықтың саны жетпейді. Не істеу керек? Соныменен келіндер баланы көп туып жатыр, халқының саны жетеді деп жаңағыдай санды көрсетіп қойып жібердім ғой. Сөйтіп барып ауданды құрғанбыз кейін. Ал енді міне ауа райы да табиғаты да нағыз адам тұратын, еңбек ететін, өсіп өнетін жер. Міне яғың тау, бер жағың дария. Барлығы жаңағырғының азаматтары Алматыдан келгенде әңгімелесіп отырып айтатын едім. Ай, сендер Түркістаннан түсетін болсаңдар, Алмабақтың ортасыменен машинамен жауырыңға келесіздер. Өйткені мынаның екі жағының бәрі алма болайды, өйткені ескі талаптың орнынан Плодиягидің сапқозы қорамыз деп әрекеттеп жатқанбыз. Соған мың гектардың бір жағында 2000 гектардай сат болады деген. Сондай тірліктерменен міне бүгін үлкен аудан болды, бүкіл ел болды. Ағайын, еліміз өсе берсін, халқымыз көбейе берсін, жеріміз көгере берсін, берерінен түгіскенің мол болсын, бәрімізді де бүгінгі үлкен тірлікпенен құттықтаймын.